Бейнематериал ТВ.ком қолдауымен жасалында. Енді көп өтпей Жалғаш Жұмағұлов, Арман Оспанов, Шавхат Рахмонов, Сергей Морозов, Мария Агапова және Дамир Исмагуловтар UFC-дегі кезекті кездесулерін өткізеді. Бұл турнирлерді қалайша жеңілері рахаттана көре аласыздар. Бұл туралы мен қазір айтып беремін. UFC TV тәулігіне 24 сағат қолжетімді. Турнирлердің мұрағаты бір аптаға дейін сақталады. Бір жазылым бойынша сіз бір мезетте 3 құрылғыдан көре аласыздар. Демек өз аккаунтыңызда 2 досыңызға бере аласыз. Барлық сілтемелер төмендегі жазбада. Ассалому алейкум. Батыр Жүкембаевтың соңғы жекпе-жегінен кейін де міне біршама уақыт өте шықты. Ол пуэрто-рикалық Сабриэль Матиаспен шығып жеңіліс тапқанын жақсы білесіздер. Енді міне араға уақыт салып, осы кездесу туралы пікірлер шыға бастады. Ал маңыздысы әрине батырды осы жекпе-жекке дайындаған бапкер Қанат Алтаевтың ойы болмақ. Қазақ бапкері ол сында Матиастың химиямен шыққандығы туралы ойы барын ашық айтты. Кездесу барысында батырды мен тоқтаттым, мене Роблес емес, тоқтатқан менмін, өйткені батырдың көзі тіптен көрмей қалды. Мен оған болды тоқтатамын, өйткені денсаулық маңыздырақ дегенді айттым. Сосын менеге өзім көргенді баяндадым. Қарсылас салмақ өлшеуде өте арық көрінген еді, ал кездесуде 69 келідегі боксшылар секілді болды. Бокста ес білгелі жүрмін, мұндай сұмдықты көрмеппін. Әр раунд сайын қоса түсті, бір темпте демін ұстады, еш тұншыққан жоқ, көптеген соққылар жіберді. Бірақ сезбеді ғой. Мен батырдың соққыларын жақсы білемін. Өте күшті соққылар, екі қолмен де ауырыра алады. Қарсылас сәл ғана есеңгіреді де бірден жиын алып алды. Бұл мүмкін емес. Ол бір нәрсе ішіп алғандай көрінді. Оны допингке тексерді деген үміттеміз. Күтейік, көре жатармыз. Сосын әр раунд сайын денесі сізе бастады. Мызғымастай көрінді. Кездесуге бір ай қалғанда мен келгенде батыр өте жақсы физикалық бабында болды. Жалпы ол физикалық тұрғыдан мықты. Бірақ химияға қарсы бір нәрсе жасау мүмкін емес. Ол адам емес, робот секілді болды дейді Қанат Алтаев. Батыр неге бара жатқанын өзі де білді. Ол әлемдік деңгейге көтерілгісі келді. Бұл сында қандай рөлде болатындығын да түсінді. Өйткені басынан бастап-ақ бәрі Матиас үшін жасалынып жатқандығы анық болатын. Десе де тәуекелдің жел қайығына мінді. Жалпы Матиаспен кездесуге шығудан ұсыныс тастағандардың бәрі бас тартқан болатын. Әрине солтүстік Америкада Сабриэльдің немен айналып жүргенін бәрі біледі. Келісім берген бір боксшы болса, ол осы батыр болатын. Жалпы қайда бармасаң да кәсіпқой бокстың орталығы Америка болғандықтан ақш пен мексикалықтардан басқаларының бәрі мұндай сынақтан өту керек. Егер допингке бөгіп алған біреуің өтсең, ары қарай саған жол ашылады. Бұл бейне бір видео ойындардағыдай. Гена мұндайды өте білді, сосын оңайырақ болды. Бірақ түбінде міне шың басына шықтым ғой дегенде химияға басынан аяғына дейін уланып алған Канело жолықты. Бірінші рет оны ала алмады, ал екінші ретте бермесең тартып аламыз дегенді көрсетті. Бұл бизнес жігіттер. Медиалық тұрғыдан пайдасыз тымыдылық боксшылар Америка нарығына керек емес. Коммерциялық пайдасыз адамды қайтсын олар. Батыр бәрібір өту керек еді. Сол кезде элитаның қатарынан орын алғандай еді. Бірақ ол допинг құрбанына айналды. Геннадий бұл жағдайды жақсы біледі. Сосын бірден батырды өзіне жақын тартып, білгенімен бөлісті. Қазақ боксшыларынан допингтің құрбаны болған тағы бір боксшылар болса, ол Мадияр Ашкеев, сосын Бобиджан Момынов. Қалғандарын білмеймін. Енді Жәнібек Әлімханұлы да ондайға тап бола ма деп алаңдаймыз. Десе де қазақ стайл үшін бәрі дұрыс болатын шығар. Мүмкін Жәнібектің трэш-токқа жол беріп, батыл мәлімдеме жасап жүргенінің артында да осы мәселе тұрмасына кім кепіл? Әзірге Жәнібекте бәрі ойдағыдай. Оған Берік Сұлтанның авторлығындағы мына видеоматериал дәлел. Бүгін соңғы спарринг басқа залда көр. Қанс емес сау, қанс емес адамдар. Жақсы, бәрі ойдағыдай, бәрі сәтті өтті. Қазір үйге барып. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісі жорықтары молынан болсын.